Барлықтарыңызға сәлем! Менің каналыма қош келдіңіздер! Менің атым Гүлім. Бүгінгі қосылым жалпы қысқаша қосылым болады. Мен сіздерге бір хабарландыру айтып жібергім келіп тұр. Мен көрмегендерімізге көп болды, видео түсірмегеніме, сондықтан оның да бір себептері бар. Жалпы сіздердің соңғы видеомның астында көп адамдар: «Гүлім, қалай видео блогер болуға болады? Жалпы қалай сіз бастадыңыз? Қалай, жалпы қалай бастауға болады? Қандай тақырыптардан?» деген көптеген маған сұрақтар келді. Сондықтан мен Инстаграмда менімен бірге бар қыздар, ұлдар, барлығын біледі. Жалпы мен ютуберлер мектебін ашқанымды, жалпы Ютубтан жалпы ақша табуға болатынын, соның барлығын айттым. Бұның бәрін неге айтып жатырмын? Жалпы мен ютуберлер мектебін аштым. Оның ішінде сіздерге жалпы Ютубтан қалай ақша табуға болады, Ютубты қалай бастауға болады, қалай канал ашамыз, қалай видео түсіреміз, қандай тақырыптар жалпы алуға болады, қандай тақырыптар жалпы бізде Қазақстанда бос. Қалай бос дегенде, мысалы, білесіздер, ағылшын, орыс блогерлерінің, жалпы блогерлер өте көп болып кетті қазір, өте өте көп. Оларда, былайынша айтқанда, конкуренция да өте көп, өйткені ол жақтың Ютубтары толып тұр блогерлерге. Біздің Қазақстанда жағдай олай емес, яғни біздің Қазақстанда блогерлер аз. Сондықтан қазір өздеріңіздің орындарыңызды алып алсаңыздар болады. Жалпы мен бұл ютуберлер мектебінде не үйретемін? Жалпы ол жерде мен жалпы қалай видео түсіреміз, қалай видеоны монтаж жасаймыз, барлығын үйретемін. Қандай Ютубта, қазір қазақ Ютубында қандай контент бос, яғни сіз неменен айналыссаңыз болады. Мысалы, сіз бірдеңені, тамақты жақсы жасайсыз ба, рецептті жақсы түсіресіз ба, немесе сіз жалпы жақсы оқытасыз ба, мұғалімсіз ба, соның бәрін былайынша өзіңіздің жұмысыңызды істеп жүріп, бір жағынан Ютубты да түсіріп жүріп, келе келе қалай Ютубтан тікелей ақша алсақ болады, жалпы қалай Ютубтан айлық алуға болады, соның барлығын мен ютуберлер мектебінде үйретемін. Ол басынан аяғына дейін 7, жалпы 7 күндік оқуда сізде барлығын алып шығасыздар. Бұл қалай өтеді? Ютубта емес, бұл жерде WhatsApp арқылы сіз маған жазасыз. Астында ссылканың барлығын қалдырамын. WhatsAppқа жазасыз, ақысын төлегеннен кейін мен сіздерге ссылка жіберіп отырамын 7 күннің ішінде, яғни жеті сабаққа. Ол сабақтардың ішінде, 7 күннің ішінде соңында YouTube блогері болып шығасыз, өйткені 7 күннің ішінде сіздерге үй тапсырмасын беріп отырамын. Үй тапсырмасын беріп, сіз жасаған сайын келе келе блогер болып шығасыз. Барлығын айтамын, ешқандай видеоблогерлер айтпайтын жалпы секрет десек те болады, құпияларды айтамын. Қалай Ютубтан айлық алып отыруға болады, жалпы біздің Қазақстан Ютубында жоқ тақырыптарды айтамын. Сіз де соны, жалпы тақырыпты алып, сонымен айналыссаңыз болады. Соның барлығы біздің, мен Ютуб мектебімде айтылады. Инстаграмда бар қыздар біледі, бағасы 5000 теңге еді. Қазір сіздің сұраныстарыңызбен, сіздің, көп қыздар айтты, жалпы бағасы қымбат бізге, мен оқи алмаймын, өйткені мен ата анаммен тұрамын жалпы, немесе өзім ақша таппаймын әлі деген сияқты, немесе мектепте оқимын деді. Сондай қыздарға арнап, осы карантиннің, Қазақстанда қазір жұмыссыздық, жалпы осындай жағдайға байланысты, Қазақстандағы, бүкіл әлемдегі коронавируске байланысты, карантинге байланысты мен бағасын 990 теңге етіп қойдым. Бұл карантин уақытында. Одан кейін қайттан бағасы 5000 теңге болады. Яғни сіздер осы кезде мен мектебімде жазылуыңызға болады. Яғни YouTube, жаңағы видеоның астында барлық ссылка тұрады. Яғни сол WhatsAppқа «Мен блогер болғым келеді» деп жазсаңыз, сізге барлық сұрақтардың барлығы түсіндіріліп, сіздерге жіберіледі, қалай оқытылатынын. Мен осы видеода да барлығы түсінікті деген ойдамын. Сонымен, егер видеоблогер болғыңыз келсе, егер менің жалпы оқуымнан өткіңіз келсе, мен өз 3 жыл бойы өзімнің еңбегіммен, өзімнің жалпы білім алып, өзімнің тәжірибе алып, сіздерге жалпы Барлығын, қалай айтсам болады, осындай тарелкамен алып, соны жеу ғана қалды деген сияқты ғой. Сондай қылып барлығын дайындап қойдым. Сіздерге барлығын ашып айтам. Егер сіздер өзіңіздің жұмысыңыздан бөлек немесе жұмыс істемейтін болсаңыз, тек қана ютубпен айналысқыңыз келсе, табыс тапқыңыз келсе, мен сіздерді шақырамын. Сондықтан барлығы видеоның астында болады, келіңіздер, жазыңыздар. Сондықтан осы күндерді, скидка болып жатқан күндерді жіберіп алмаңыздар. Сосын ең соңғы айтарым, ең менің видеоларым бәрі ақылы болып кетті деген сияқты ой болмасын. Мен әрине, барлық ақпаратты видеолардың барлығы болады бұрынғыдай, барлығы ютубқа жүктелетін болады. Тек қана жаңағы ютуберлер мектебінің бәрі ғана тек ақсыз, ақылы болады сол. Өйткені ол менің еңбегім. 2 ай бойы дұрыс ұйықтамай, 2-3 сағат ұйықтап күнде, барлық ақпаратты алып, сіздерге дайындадым. Сондықтан ол адамның еңбегі де бар, оны тағы ойлаңыздар. 990 теңге ол, былайынша айтқанда, қазір қатты қымбат емес деген ойдамын. Сондықтан егер сондай нәрсемен қолданғыларың келсе, барлығы астынан тұр, жазыңыздар. Және егер осы видеоны өзіңіздің туысқандарыңыз болса, жақындарыңыз болса, сіздер YouTube блогер болғысы келіп жүрген адамдар болса, менің осы видеоны ватсаптарына ссылка жіберіңіздер. Минимум дегенде бес адамдарға жіберсеңіздер, сізге үлкен үлкен рахмет айтар едім. Сол, қыздар, жігіттер, барлықтарыңызды күтемін менің YouTube мектебімде. Кездескенше! Сосын білетін шығарсыздар, бұл мен басқа видеоларым сияқты жай мен ақпаратты берсем, білесіздер, жақсы ақпарат беремін. Ешқашан бір бос сөз, су сөзді айтпаймын. Барлық видеоларым ақпаратты. Сондықтан бұл видео блогерлер мектебі ақпаратты болады. Сондықтан сіздерді шақырамын. Кездескенше, қыздар, жігіттер! Барлығы ссылка астында тұр. Келесі видео жалпы жүктілер туралы болады. Жүкті кезінде қауіпті белгілер дегенге видео түсіріп қойдым. Ертең, арғы күні шығады. Сол, сау болыңыздар!